2017 жылдың 11 айында шетелдіктердің қатысуымен тіркелген мекемелерде 15 тексеру жүргізілген. Тексеру қорытындылары бойынша 33 заң бұзушылық фактілері анықталып, міндетті түрде орындау үшін 12 нұсқама берілген. Үш лауазымды және заңды тұлғаға 1 миллион теңгеге жуық әкімшілік айыппұл салынған. Ал отандық жұмысшылар мен шетелден келген мамандардың жалақысындағы айырмашылық жайында басқарма басшысы нақты ештеңе айта алмады. Жалақы мәселесі бойынша жыл басынан бері бізде еңбек кодексіне сәйкес, егер олардың тарапынан жалақы мәселесі бойынша ұсыныс или арыз келіп түспесе, біз ол мекемені тексере алмаймыз. Қазіргі таңда біршама басқарма басшылары құқық бұзушылық пен құқық қорғау органдарының қолдарына түсіп жатыр. Әсіресе осындай істерге мемлекеттік қызметкерлер көптеп жол беруде. Балық басынан шірімес үшін жаңа басшы осы мәселелер жөнінде қандай жұмыстар атқарады екен? Қазіргі таңда осы 2018 жылғы жаңа жылдан бастап жаңағы сала бойынша тексеру бойынша бекітілген бөлім басшылары, еңбек инспекторлары бар. Оларды да орындары бойынша ауыстыру жоспарланып отыр. Мынау жерде бір мәлімет айта кетейін деп отырмын. Жаңағы осы бойынша мысалға осы 2017 жылдың 11 айы бойынша біздің басқарма тарапынан тексерілген арыздардың қорытындысы бойынша қанағаттанбаған кәсіпкерлердің тарапынан 11 шағым кеп сотқа берілген. 11 шағым бойынша 9-ы бойынша біздің есебімізге шешіліп, 2 шағым бойынша инспекторға жаңа инспектордың тексерілуін дұрыс емес деп берген. Ол бойынша инспекторға тәртіптік шара көрілді. Алдағы уақыт ондай мәселелер бойынша қара бойынша тапсырма берілді. Еңбек заңнамасы көбінде жұмысқа қабылданған қызметкерлер мен еңбек шарттарының жасалмауы, еңбек шартын заңсыз бұзушылық, жалақының уақытылы төленбеуі, сондай-ақ түнгі уақыттағы жұмысқа тиісінше ақы төлемеу сияқты фактілер бойынша бұзылуда. Бұл еңбек қатынастары саласындағы жауапты қызметкерлердің еңбек заңнамасын білмеуі салдарынан орын алуда. Осы тұрғыда еңбек қауіпсіздігін сақтау жөнінде мамандарды даярлайтын курстар бар. Солардың жұмыстарын жандандыру керек, дейді қоғамдық кеңестің мүшелері. Мына айлықты уақытылы төлемеу, еңбек заңын бұзылуы, осының барлығы через призму еңбек инспекциясы арқылы өтеді. Ертең бір бәле жала болатын болса, қаяққа қарадыңдар, дейді. Жаңа бір адамның басына ол басқа сыймайтын нагрузка. Ол уже сапада кетеді, басқасы да кетеді. Сол себептен ұсынысты нықтап беру керек. Түсінікті. Бұл вопростарды шешпесе, ол жерде 5-10 адамнан тұрған шығар жоқ. Ал бүкіл облыстың еңбек жағындағы мәселесінің барлығы осы кісілердің мойнында. Күн тәртібіндегі екінші, үшінші мәселелер бойынша энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Марғұлан Марайым есеп беруі тиіс болатын. Алайда ол белгісіз себептермен кеңес отырысында төбе көрсетпеді. Енді оның тәртібі кеңес мүшелерінің жіті назарында болмақ. Динара Сәрсенбаева, Антон Семенов, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.